Ауэсай, Ақтөбедегі су айдындары мен ондағы балық қоры зерттеліп жатыр. Ол үшін өңірге арнайы ғылыми экспедиция келді. Мамандар темір, ойыл, хромтау аудандарында болды. Сондай Ақтөбе су қоймасына зерттеу жүргізді. Судан сынама алынып, Орал қаласындағы орталыққа жіберіледі. Экспедиция мүшелерінің айтуынша, өңірде соңғы 2-3 жылда су көп жиналды. Бұл балықтың көбеюіне оң әсер еткен. Тек Ырғыз-Торғай өзен көлдері жүйесінде ғана су тапшылығы байқалады. Сондай-ақ балық шабағын жіберумен айналысатын орталықтарда аздық етіп отыр. Зерттеу барысында судың сапасын анықтау үшін гидрохимиялық сынамалар алынуда. Балықтардың азықтық қорын анықтау үшін гидробиологиялық сынамалар және ихтиологиялық зерттеулер үшін ау қатары құрылды. Осы жұмыстардың нәтижесінде біздер су айдындағы балықтардың популяциясының жағдайына баға береміз. Және балықтардың аулауға болатын келесі жылға көлемін анықтаймыз.